Смартфоннан сақ болыңыздар. Астанада 7 жасар қыздың қалтасындағы ұялы телефон жарылып, бүлдіршін 3-ші дәрежедегі күйікпен ауруханаға түсті. Аулада ойнап жүрген ол телефоны жарылып кеткен кезде қатты шошынып қалыпты, тіпті шалбарда жанып кеткен. Мына суретті көріп отырғандарыңыздай, ұялы телефонның батареясы балқып кеткен. Қазір оқушы қыздың жағдайы қалыпты, бірақ аяқ терісін қалпына келтіру үшін ота қажет, дейді дәрігерлер. 3% көлемі ғой күйігі. Соның 1% терең күйігі. 3-ші Б дәрежелі. Сол дайын болғаннан кейін алда ендігі алдымыздағы 7-де операция жасауға жоспарлап отырмыз. Бұндай оқиға бұрын сырттан естейтінбіз, бірақ біздің ауруханаға осындай жарақатпен түскен ең алғашқы рет. Бүлдіршіннің ата-анасы бұл жағдайға қатысты қандай да бір түсінік беруден бас тартты, алайда телефонды сараптамадан өткізіп, өндірушілерден өтемақы талап етпек.